мен осы журналистерге өте ырзамын. Негізінде көп жұмыс істейді. Өз бастарын кейде қатерге де тігеді. Оны білемін. Қазіргі кезде саясат деген нәрсе бар. Біреудің кемшілігін айтсаң, ол жек көреді. Қанша дегенмен пенде ғой. Мен неге жамандай журналистер? Мен істеп атырмын ғой дейді. Бірақ журналистерді басын өзін қауіпке тіксе де шындықты айтады. Оны халық естеді. Көпсін енді журналистердің шындығын телевизорда көрсете бермейді. Қазақстандық журналистерде мен кәдімгі қазір информбюрода жүргізетін журналистер бар ғой, соларды қараймын. Нелерін маған ұнайды барлығы да. Өздерінің ойын жеткізгендері, ашық айта алатындары, шындықты барлығын солар ұнайды. Дегенмен көпшілік журналистердің басым бөлігі шындықты жасырмайтынын мойындайды. Өйткені мәселе туындаса да, жақсылық көрсе де жұртшылық журналисті іздейді. Көптің мұңын мұңдап, жоғын жоқтайтын, өзгенің тағдырына араша болып жүретін журналистердің қоғамдағы орны ерекше. Сондықтан да бұл салада шын мықтылар, дарындар, қиындықтан тайсалмайтындар жүруі тиіс, дейді ардагер тілшілер. Өте күрделі уақытта атап өтіп жатырмыз біз мерекемізді. Уақыт өзгеріп жатыр. Заманауи технологиялар, әлеуметтік желілер алға шыққан заман. Сондай кезде бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, кәсіпқой журналистер өзінің орнын қоғамдағы тауып, елге өзінің лайықты сөзін айта білсе деген тілегіміз бар. Бүгінгі таңда Шымкент қаласында 176 бұқаралық ақпарат құралы жұмыс істейді. Олардың 95-і немесе 58% мемлекеттік тілде, 28% мемлекеттік және орыс тілдерінде, 52% орыс тілінде, біреуі өзбек тілінде шығарылады. Бірақ қай-қайсыз болса да, үшінші мегаполисте атқарылып жатқан игі істердің тиімді насихатталуына атсалысып келеді. Жалпы журналист бақытты адам, бақытты кәсіп деп есептеймін. Себебі қоғамда болып жатырған жақсылықты ең бірінші естейтін де, оны жариялайтын да, адамдарды қуантатын да бәрі уақытта сол қаламгерлер болып табылады. Ашықтық пен жариялық, сөз бостандығы, шындық барда даму бар. Ал соны қалыптастыратын нағыз журналистер. Елдің жоғын жоқтап, барын түгендеп жүретін бұқаралық ақпарат қызметкерлері күні құтты болсын.